Қайырлы таң баршаңызға, қымбатты барша бауырлар. Бүгінгі атқан жаңа таңымыз жақсылыққа толы, берекелі, шуақты, табысты, олжалы, керемет, тамаша күн болсын. Бүгінгі ауа райы керемет. Әр күні, әр таңда таңғы серуенге шығып, серуендеуді әрқашанда әдетке айналдырыңыздар. Бұл таңғы серуеннің адамның денсаулығына беретін пайдасы орасан зор. Бұл таңғы серуенді өте бір өзіңіздің жаныңызға қажет деп санап, күнде ерте тұрып өзіңізге жарты сағат уақыт арнасаңыз, сол жарты сағаттың қаншалықты сіздің өміріңізге беретін маңызының, пайдасының мықты екендігін түсінетін боласыз. Мен күнде таңда осындай таңертеңгісін таңғы серуенге шығамын. Таңғы ауа өте керемет. Біздің қалада неше күннен бері жаңбыр, өте керемет болып тұр. Әр таңда жақсы көңіл күйде оянайық, әр таңда күліп оянайық, қуанып оянайық. Әрқашанда өздеріңізді жақсы көріңіздер. Барлығы өзімізден басталады. Барлық нәрсенің бастауы өзімізден басталады. Сондықтан да әрқашанда сіздерге мен көтеріңкі көңіл күй тілеймін. Жер бетіндегі барлық жақсылық атаулылардың барлығын тілеймін. Әр күндеріңіз сәтті, қуанышқа толы болсын. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Басты байлық денсаулық. Денсаулықтарыңызды күтіңіздер. Күніге таңда қыдыруды, кешкісін қыдыруды, күндіз қыдыруды, негізі жаяу жүрген өте пайдалы адам баласына. Әрқашанда көңілдеріңіз көтеріңкі болсын, өмірлеріңіз сәнді болсын, мәнді болсын. Барлық алдарыңызға қойған арман мақсаттарыңыз орындалсын. Жап-жасыл айнала керемет. Қандай керемет ауа райы да? Көк аспан, айнала жап-жасыл теректер, құстардың сыңғырлаған үні, не деген табиғи пейзаж, не деген табиғи көріністер. Баршаңызға бар жақсылықтарды тілеймін. Күндеріңіз сәтті, берекелі болсын.